шарға дұрыс үшбұрышты пирамида іштей сылған мына пирамидаға байланысты есептердің кішкене қиындауы сол пирамидаға сырттай особенно үшбұрышты пирамидаға төртбұрышты болса ол жерде оңайырақ болады үшбұрышты болған кезде ә, бізге оға іштей сылған пирамиданың радиусын ә, шардың радиусын сұрайды іштей сырттай деп екі түрлі жолмен келеді сол кезде біз не істейміз қалай шығарамыз та біріншіден оның орналасуын көріп ала салайық иә орналасуын көріп алайық қазір кішкене осы жерде загрузить етіп қалады осы программа кішкене ойланып қалады так әлі ойланып жатыр а міне қосылды оппа оппа так кет. міне пирамидаға то есть шарға іштей пирамида салынған кезде бізге оның центрінің қай жерде орналасқанын табу мүмкін емес қай жерде орналасқанын біз білмейміз оны бірақ біз не білеміз оның точно қай жерде екенін білеміз қай ненің бойында болады пирамиданың биіктігінің бойында орналасады сондықтан кез келген бір жерден центрді ала саламыз болды алып алдық центр тұр мінекей мына тұр енді егер міне есте сақтаймыз егер пирамидаға сырттай шар сызылатын болса есепті біз бүйір қыры арқылы мына құрастырылған үшбұрыш арқылы шығарамыз сол есептердің барлығы мына суретте көрсетілген үшбұрыш арқылы шығарылады Мұна мына үшбұрыш арқылы шығарылады Арғырай ол есеп былайша айтқанда кәдімгі тікбұрышты үшбұрыштың пифагор арқылы шығатын оп оңай есепке айналады тек осын есе сақтап алу керек ал егер іштей сылатын болса біз апофема арқылы шығарамыз айтып қоя салайын жау, информация беріп қойып жтқаным так міне сонда бізге керек мына үшбұрыш көрдіңіздер ма мынау бізде биіктік д о так табанында дұрыс үшбұрыш окей енді бізде дұрыс үшбұрышпен келеді обычно есептердің барлығы табан қабырғасы а дейді а а а понятно енді бізге не керек бізге о б керек ал о б дегеніміз не мен әдейі мынаны көрсетіп тұрмын табанына сырттай сылған шеңбердің ради... шеңбердің радиусы болады о б деген так о б ол табанына сырттай сылған шеңбердің радиусы оның формуласы планиметрияға бір еске түсіріп жіберсек а бөлінген түбір асты үш дұрыс үшбұрышқа сырттай сылған шеңбердің радиусының формуласы а бөлінген түбір асты үш окей бізде есептің берілгені и так амен берілген болды таптық жақсы енді қараңыздар ә, так пирамиданың табан қабырғасы биіктігі а табан қабырғасы биіктігіне тең екен окей мен биіктігі неге берілмеген деп атысам бұл ә, табан ә, биіктігі до получается так до ол бізде неге а ға тең дейді жақсы о аға тең енді біз есепті мынамен шығарамыз мен мынаны центрін о бір деп ала салайын бізге о о бір б деген үшбұрыш керек болады мін мына тік үш бұрыш көріп тұрсыздар ма міне енді о о бір неге тең болады міне қарайық мынау бізде центр шардың центрі оны мынамен қоссам не болады радиус болады ал оны д мен қоссам ше ол да радиус болады өйткені шеңбердің центрімен қалай қоссақ та қай нүктеге апарсақ та ол радиус ондай болса менде о бір неге тең болады осы жерден айтып жібердіңдерші маған не деп менде о а болса онда о бір не болады менде а минус р болады иә yeah. дұрыс айтасыздар жоқ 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 а бөлінген екі емес о бір деген центрдің біз қай жерде екенін білмейміз центрде дәл ортада орналасқан болса кәнеке есеп оңайболып қаладығой а минус р болады р минус а емес а минус р болады өйткені д биіктік а ғой так сонымен о -бір таптық ба? Тапты. о таптық па таптық о б бар ма бар о бір б бі бар ма бар р ол енді пифагор кетеді осы жерде кеттік о бірдің квадратына қосамыз о б квадратын тең болады о бір б квадратына пифагорды түсіндіңіздер деп ойлаймын ал енді әкеп орнына қоя саламыз бәрін о бірдің квадраты а минус р дың квадраты о ол а бөлінген түбір аст квадраты тең о бір бір о бір б ол бізде р квадрат кеттік ашайық енді жетінші сыныпты еске түсіреміз а квадрат минус екі а р плюс r квадрат қосу a квадрат бөлінген 3 тен r квадрат. Бұл жерде r квадратта не істейді? Жойып келеді. Сонымен, енді мен не істеймін? Ортақ бөлім бер жіберейін барлығына. 3 болады ғой, ортақ бөлім 3 бер жіберсек, 6a квадрат минус 6ar. Опа, а, 6 емес, мына жер 3 қой. Так, мына жер 3a квадрат минус 6ar. Қосу, мына жерде a квадраттың өзі, мына жақта ештеңе жоқ, 0 енді мен а 6 а рді ары қарай өткізіп беремін мына екеуі қосылады 4 а квадрат тең 6 а бізде а деген қабырға нөлге тең емес қой сондықтан екі жақтан қысқартып жіберуге болады демек бұл жерден радиус шықтыма? шықты ма шықты қараңыздар радиус не болды радиус тең болады екен 2 а бөлінген үшке бөліп жібердім ғой өйткені енді шардың көлемінің формуласын еске түсіретін болсақ ол үштен төрт пи р -куп кеттік ал r дің орнына біз не әкелеміз мынаны алып келеміз өйткені бізге есепті жауап немен шығу керек а мен шығу керек үштен төрт пи көбейтілген r куб мынаны кубтаймыз сегіз а куб бөлу жиырма жеті бұл жерде қысқаратын ештеңе жоқ екенін көріп тұрмыз сондықтан есептің жауабы отыз екі а куб пи бөлу сексен бір